Құрметті барша қазақстандықтар, сіздерді 2019 жылдың 21 қыркүйегінде Нарын даласында мәдени мұра, рухани жаңғыру және ұлттық код бағдарламасы аясында ұлылардың ізі ұрпаққа үлгі атты Тәзіке ата монументінің ашылу салтанатына шақырамыз. 300-дің басын қосып алашқа сауын айтып ас береміз. Шараның ашылу салтанатына шақырулы арнайы зиялы қауым өкілдерімен қатар Қазақстан өнер жұлдыздары Айгүл Үлкенбаева, Мұрат Қожа және Исатай аудандық өнер ұжымының қатысуымен концерт тамашалайсыздар. Киіз үй тігіліп ас тартылады. Ұлттық спорт ойындарынан көкпар, тай жарыс, қазақша күрес, үлкен футболдан облыстық турнир, қой көтеру, аударыспақ және қол күшін сынау түрлерінен жүлде тігілетін болады. Өтетін орны Атырау Астрахань тас жолы, Ақбас көл жағалауы, Қызсуған елді мекені. Байланыс телефоны 8701 514 87 31 8707 514 87 31. Келіңіздер, көріңіздер.